Assalamualaikum. Kafes kırgının Türkiye üçlere patpişikleri. Bugünkü canlı bizim tikili efirin takırıbı. Dini Kazakstandık dini bilimde tanımalı etu. Yani bizde indi bilestir dini bilimler bizde medeserde yani Almat'ta Nurmurak Üniversitesi'nde berilet. Odan bülek köpüşlük adamlar jana şet elde okuyt. Kazım sal Türkiye'de okuyatkan Kazaklar da köp bilesizler. Mısır'da okup jatkan baska da elderde köp degen dini bilimde baska kalalarda baska elderde alıp jatır. Bırak bizim kazırga Kazakstandık dini bilim beru jüyesinde bir kalıpka keldi. Bir jüyge, bir jüyemen jaksı öte dini mamandar çıkıp jatır. Endi jalpı Kazakstan boyunca 9-10 şakты medrese var. Бекітілген медресе колледж ретінде. Кәдімгі оны бітірген талапкер, шәкірт, иә, 3 жыл, 4 жыл оқиды. Кәдімгі колледж сияқты 9-дан кейін түссе 4, 9-дан кейін түссе 4 жыл, 11-ден кейін немесе жаңа университет басқа бір колледжді бітіріп медресеге түссе, онда жаңдай 3 жыл оқиды. Яғни сол медресені бітіргеннен кейін исламтану мамандығын алып, сол исламтану мамандығымен жұмыс жасайды. Мешітте де имам болады. Діни басқармаларда, басқа-басқа діни бірлестік қоғамдарда теолог ретінде жұмыс жасайды. Яғни діни білім алу қазір көп сөйлейді ғой. Мысалы, діни білім алса, имам болып, молда болып қалып жүре ме деген сияқты. Яғни ол біліммен басқа жерде де кәдімгі мемлекеттік жұмыстарда да жасай алады, себебі оның дипломы жарамды. Сол сияқты жаңа Нұрмұрат университеті бар, 4 жылдық университет. Кәдімгі басқа университеттермен терезесі тең, солармен жаңа бірдей жаңағыдай ішкі қалай дейміз условиясы жағдайлары жаңағы жатақханасы бар жаңағы корпустары бар қосымша оқитын жаңағындай курстары бар соның бәрін өтуге болады сондықтан қазақстандық діни білім қазақстанда дамыған десе де біздің талапкерлерге өте бір ыңғайлы себебі көп жаңағы намаз оқитын жігіттермен араласқан кезде жаңағы намаз түскісіге жүрген ілімі алғысы келіп жүрген ол жігіттермен қыздармен сөйлескенде көбісі айтады жаңағыдай шетелге барғысы келеді түркияға қызығады өйткені сол жақта оқып жатқандар жаңағыдай инстаграмға салады ғой историяға салады сол жақта бір өзінің ойларымен бөліседі содан бір қызығып сол жаққа қарай барғысы келеді бірақ баруға қаражатым жоқ басқа жоқ бірақ діни білім алғым келеді дейді иә қазақстандық діни білім беретін орталықтар олар сияқты реклама жасап жатқан жоқ сондықтан негізі қазақстанда да білім алып керемет маман болуға болады діни маман болуға болады одан бөлек мешіттердің жанындарында сауат ашу курстары бар медресе деп аталғанымен ол жаңағы айтып кеткен жоғарыда айтып кеткен жаңағыдай медреселер сияқты колледж статусында емес бірақ олар жаңағыдай курс сияқты өткізеді сондықтан содан сертификатын береді жарты жылдық бір жылдық екі үш жылдық курстар кәдімгі өтеді содан көбіне жаңағы бірнеше айлық болады бір айлық екі айлық үш айлық курстар болады содан сертификат алып оқыса да болады мысалы бізде қарағанды қаласында әлмәшани мешітін білесіздер иә әлмәшани мешіті югославта орналасқан сол мешіттің жанында олжас есенұлы атындағы жаңағыдай медресе дейміз енді медресе бар сауат ашу курс ол жердегі оқып жатқан шәкірттер көбіне университет көбіне барлығы университет колледждардың студенттері яғни таңертең университетіне барады түске дейін сол университеттің сабағын оқып келеді сосын біткенше сабағы біткенше одан кейін осы сол медресеге келеді сол жерден жаңағыдай университет берген тапсырмаларын үй тапсырмаларын бәрін орындайды кешке жақын сол медресенің жоспарларына сабақтарын оқиды араб тілі құран жаттау деген сияқты сол медресенің өзінің жүйесіндегі сабақтарды оқиды кейін сол жерден жаңағыдай түскі асын кешкі асын бәрі сол жерде қарастырылған жатақханасы қарастырылған ол енді қымбат емес тіпті тегін енді өз шәкірттер өздері беріп жатса жаңағыдай құлақып бірақ жаңағыдай оған ақы сұрамайды міне соны оқиды содан тамағын ішеді басқа қалады сол жерде қонады ұйықтайды жатақхана сияқты таңертең қайтып сол университетіне немесе колледжіне барып әрі қарай сабағын оқи берсе болады
Мына өтө ыңгайлы 3-4 жыл сөйтүп жаңында жүрүп, университетинде табысат, бүтүрөт, анын дипломун алат жана мына медресенинде сертификатын алып, өзүнө керек болгон диний билимди, диний акпаратты абдан алат. Жана сол жерде бүтүрген балдарды мен бир нешеүн билем. Башлыгын, көпчүлүгүн билем десем болот. Олар чет элдерде окууга түштү, ар кандай магистратура баскасын окуу үчүн кошумча жаңдай ар түрлүү жерлерде башлык кызметте иштеп жаткандар бар. Бир кадимги мекемелерде үлкен-үлкен специалист жана маман болуп иштеп жаткан адамдар бар. Өз мамандыгы боюнча. Тек бул жерде жаңа диний билимди өзү үчүн, өзүнүн өмүрү үчүн жаңдай отбасына, башка-башкага пайдасы ретинде окуп алды. Сондуктан бул өтө бир ыңгайлы. Сондуктан болса Олжас Эсенулунун атындагы медресе өтө бир керемет сабат ашуу курсуна, керемет бир тиимди. Одан бөлөк мен жакында Үчтөбөдө биздин Үчтөбөдө ашылды. Ол да сондай сабат ашуу курсу, курс ретинде өтөт. Ол жерде окуган жанды туура болсо сыяктуу жүйө менен окуп, курс өтүп, сол диний билимди жетилдирип алса болот. Энди намаз баштайт көбүсү, сосын намаз баштагандан кийин диний билим алгысы келет. Диний акпаратты мисалы көп интернеттен, TikTok, Instagram'дан алат. Бир имамдардын 1-2 сааттык лекцияларын жанагы YouTube'дан тыңдайт. Бирок ал анау толук кажеттилигин актамайт. Сосын жанагы сол Instagram'дан, TikTok'тан, эмес Instagram, неден YouTube'дан көргөн вагыздарынан дұрыс түсінбей қателесіп, әртүрлі ақпараттар жүріп жатады. Ал мен осындай университеттен, жаңа Нұрмарак сияқты немесе колледж, медресе колледждардан, жаңа алдында айтып кеттік қой, 9-10 шақты медресе колледж бар деп. Болмаса сол сауат ашу курстарынан оқыпса, адам сол діни ақпаратты, діни білімді нағыз қайнар көзден алған болып есептеледі. Сондықтан ол жерде басқа ағымдарға немесе басқа бір жат ағымдардың жетегінен кетуден әбден сақтанады. Сондықтан осындай ынтасы, ықыласы бар адамдарға осындай өтіп алса болады. Енді жұмыс істейтін немесе жаңағыдай студент болса, осындай 3 жылдық, 4 жылдық медреселер, университет, колледж оқымаса да, ондай курсты, сауат ашу курстарын өтіп алса болады. Одан бөлек әрбір мешіттің жанында, енді жанында деген ішінде ғой, сол ішінде имамдар, ұстаздар бар, бекітілген ұстаздар, сол ұстаздардан сауат ашу курсын өтсе болады. Ол да бір жаңдай барып өзіне керекті араб тілін немесе құранды немесе басқа да сол шариғатқа қатысты басқа ағымдармен ханафи мазхабының айырмашылығы жайлы деген сияқты сондай да өзіне керек ақпараттарды сол жерден оқып үйреніп алса болады. Сондықтан тек ойламау керек шетелдерде немесе басқа жерлерде ғана солай оқытады деп. Бізде Қазақстанда да әрбір мешіттерде, әрбір медреселерде қайырымдылық мекемелерінде бекітілген жаңағыдай сауат ашу курстарында барлық жерде сондай оқытады. Сондықтан осы біздің Қазақстандағы діни білімді танымал етуіміз керек. Ал енді біреу медресеге түсем, жоқ осы жолды таңдаймын, оқимын немесе осы Нұрмарак университетін оқимын десе, онда осы кәдімгідей басқа университет колледждерге сияқты бұл жерге де документ жинайды, құжаттарын, арнайы құжаттарын жинап, сол тапсырып, кейін соған жаңағыдай тест тапсырып, сол тесттен өтсе, одан кейін жаңағыдай сол оқу орнына түсуге болады. Ондай түсіп, қанша адамды бітіріп, бізге қайтып келіп жатқан мамандар бар. Сондықтан осы біздің қазақстандық діни білімді танымал етуіміз керек. Оған мүмкіндігімізше жаңағыдай жарнама жасауымыз керек, иншалла. Сондықтан жалпы айтып кетейін деген ақпарат осы. Себебі діни білім өте басқа ағымдардан сақтану үшін бізге өте қажет. Сол осы тыңдағандарыңызға рахмет. Осы естіген білгендеріңізге амал етуді нәсіп етсін.